Елде әйелдер балалар мен егде адамдардың құқығын қорғайтын агенттік құрылуы мүмкін. Қазақстанның әйелдері күштерінің альянсы осындай ұсыныс жасады. Құрылым осы бірлестік жанынан ашылып, отбасы істерімен айналыспақ. Ұйым өз ұсыныстары бойынша жол картасын жасап, оны сенат төрағасына таныстырды. Құжатта әйелдердің өмір сүру сапасын жақсартуға арналған іс-шаралар көрсетілген. Қазақстан әйелдері күштерінің альянсы өз жұмысын биыл қыркүйек айында бастаған. Бүгінде оның құрамына 20-дан аса үкіметтік емес ұйым кіреді. Олар әйелдер мен балалар құқықтарының бұзылуының алдын алу мен гендерлік теңсіздікпен және әйелдерді саясатта қоғамдық қызметте ілгерілетумен айналысады. Ал жол картасы келесі жылдан бастап жүзеге асырылады. Қоғамда қалыптасқан әйелдер тек ұшақ басында қалу керек, сол үймен жаңа күнделікті мәселелермен айналысу керек деген сол стереотипті ойды жоққа шығаруымыз керек. Өкінішке орай әлі күнге дейін сондай стереотипті жаңағы ойлар қоғамда дамып келеді. Қазіргі таңда біз 40-тан аса ұсыныстарды дайындадық үкіметке. Саясаттағы әйел жаһандық индексінде рейтинг бойынша Қазақстан 149 елдің ішінде 94-ші орында тұр. Қазақстанда қазір жалғыз әйел министр, бір сенат спикері бар. Ал облыс пен қала әкімдері арасында бірде бір әйел жоқ. Ал қазіргі уақытта сенатта 7, мәжілісте 30 әйел депутат жұмыс істейді. Ұлттық сенім кеңесінің екінші отырысында мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев партиялардың сайлау тізімінде әйелдер мен жастар үшін 30%-тік міндетті квотаны қарастыру қажет деді. Сарапшылар президенттің бұл бастамасы тұтас заң шығарушы процеске оң әсер етеді деп отыр. Бұл негізінен үлкен әлемдік тренд. Бұндай квота, партиялық квота дегеніміз, бұл көптеген әлемдерде, мемлекеттерде бар. Мысалға Германияда. Германия парламенттік мемлекет бола отырып, бүгінде 50% партиялық квота енгізген мемлекеттердің бірі. Ішінен одан бөлек Швеция. Швецияда өзінің жағында партиялық сайлауында, партиялық тізімде жастарға сын жағы әйел адамдарға квота енгізілген. Президент айтып отыр, бұл біз митингке шығудың, өз ойымызды білдірудің мәдениетін қалыптастыруымыз керек. Митинг мәдени деген айтқан болатын. Бұл жерден тек қана митингке шығатындардың құқығы ғана емес, жауапкершілігі де бар екенін айтып өтті. Мысалы, митингтің негізгі талаптарының бірі қоғамда басқаларға кедергі жасамау, немесе мемлекеттің жеке адамдардың мүлігіне мысалы зиян тимеу мәселесін айтып өтті. Бұл өте жақсы бастама.